Ассалому алейкум, құрметті көрермен. Бүгінгі қасиетті жұмадағы бүгінгі біздің көтерген отырған тақырыбымыз өтірік хақында болмақ. Хабарымыздың қонағымен де бірден таныстыра өтейік. Қазақстан мұсылмандары діни басқармасының насихат және қоғаммен байланыс бөлімінің меңгерушісі Алтынбек Ұтысхан. Алтеке, студиямызға қош келдіңіз. Рахмет, алар. Мынау адам бойындағы ең жаман қасиеттердің бірі бұл өтірік айту дейді. Бірақ біз өтірік айтудың жаман қасиет екенін біле тұра, кейде бойымыздан сол өтірік айту қасиет табылып жатады. Шариғатымызда бұл жөнде не дейді? Шариғатта жалпы өтірікті қалай баяндайды? Аузу биллахи минашайтанир раджим. Бисмиллахир-рахманир рахим. Алхамдулиллях, уссалату уассаламу аля расулиллях. Амма баъд, ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракат. Алла баршамыздың ниеттерімізді қабыл етсін, қасиетті жұмамызды мүбарак қылсын. Амин. Негізінде бұл өтірік айту жалпы адамның бойында табылатын жаман қасиеттердің бірі. Оны ислам ғұламаларымыз жалпы бұл үлкен күнәлердің қатарына жатады деп те айтқан. Себебі Құран кәрімде жаман қасиеттерді ішінде осы өтірік туралы 167 жерде аталып өтілген екен. Яғни бұның қаншалықты үлкен күнә екендігін, қаншалықты адам баласына зардап беретіндігін, үлкен бір айтқан кезде адам бойында табылған қасиет, жаман қасиет екендігін көрсетіп отыр. Сондықтан шариғатымызда бұл қош көрілмейтін сипаттардың бірі, бұл өтірік айту, яғни жеке тұлғаға, отбасына, тіпті қоғамға, екі ел арасына үлкен зардабын, зиян тигізетін нәрсе. Сондықтан шариғатымызда бұл өтірік айтпау керек екендігін тыйған көп жерде. Құран кәрімде де қаншама аяттарда бұл өтірік айтудың кімдердің қатарында болатындығы, жалпы үлкен күнә екендігі, оның Алланың қош көрінбейтін нәрсесі екендігін баяндаған. Мәселен, Алла Тағала мына Мунафиқ сүресінде былай дейді: «Валлаху яшхаду мунафиқуна лаказибун садақаллаху лазим». Яғни бұл аяттың ішінде келген сөзді айтып отырмын. Негізінде Алла Тағала мунафиқтарды, суайт мунафиқтарды куәлік етеді дейді. Суайт мұнафиқтармен куәлік етеді дейді. Яғни не деген сөз, бұл өтірік айту да бір мұнафиқтың сипатынан екендігін көрсетіп отыр. Мұнафиқ дегеніміз кім десе, бұл 200 адам. Ал 200 адамның деңгейі қандай десе, ол тіпті мына Аллаға сенбеген кәпірлерден де төмен болатындығын баяндайды біздің дінімізде. Сонда өтірік айтатын адамның деңгейінің қаншалықты төмен екендігін, оның қаншалықты дінде қош көрілмегендігін, Алланың қаншалықты оны қош көрмейтін нәрсесі екендігін осы жерден оқып білеміз. Ал пайғамбарымыз Мұхаммед Мұстафа саллаллаху алейхи вассалам көптеген хадистерінде осы өтірік айтудың зиянын, зардабын, оның кімнің қатарында жаңа болатындығын да айтып өткен. Мәселен, пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассалам айтады, мұнафиқтың үш сипаты бар дейді. Біріншісі, ойда хадаса кәзиба дейді. Егер де ол сөйлейтін болса, әңгіме айтатын болса, өтірік араластырып айтады. Яғни өтірік айтады. Ал екіншісі, уаиза ваада ахлафа. Егер уәде берсе, уәдесінде тұрмайды, уәдені бұзады дейді. Ал үшіншісі, тумина хана. Аманат қылса, сол аманатқа қиянат жасайтын адам. Міне осы үш адамның қатарында өтірік айтушында айтып отыр. Яғни үш сипаттың қатарында мұнафиқтың сипатының үшеуінің қатарында осы өтірік айтуды да пайғамбарымыз ескерткен. Сондықтан бұл жалпы бір сөзбен айтқан кезде шариғатымызда қош көрілмеген, тіпті адамға өте үлкен зардабы, зияны бар екендігін осыдан байқап білеміз. Иә, пайғамбарымыздың саллаллаху алейхи уассаламның бір айтқаны бар: егер адам бойындағы алты қасиетті өз мойнына алатын болса, мен жәннатқа кіруге куәлік беремін деп. Соның бұлы бірі өтірік айтпау деген. Пайғамбар Мұхаммед саллаллаху алейхи вассалам тағы бір хадисінде айтады: кімдегім өтірік айтатын болса, ол өтірік жамандыққа апарады дейді. Ал жамандықтың түбі тозаққа апаратындығын ескерткен. Тіпті дейді, ол адам өтірік айта келе Алланың жанында өтірікші деген атпен жазылады екен. Ал енді осының басында баяндайды, мына шыншылдық, шындықты айту, бұның түбі жақсылыққа апарады дейді. А жақсылықтың түбі ұжмаққа, жәннатқа апарады дейді. Кімдегім шындықты айта беретін болса, ол Алланың жанында шыншыл деген атқа ие болады екен. Яғни шыншыл деп жазылады екен.
Сондықтан да бұл хадистен де байқайтынымыз, әрдайым шындықпен жүруіміз керек. Аллаһтың алдында шыншыл деп жазылуымыз үшін ал өтіріктен алыс болу керек екендігімізді ескертеді. Жалпы бұл өтіріктің зияндары, зардаптары өте көп. Оның ішінде алып қарайтын болсаңыз, ең бірінші бұл иманды әлсірететін нәрсе. Екінші, жаныңыздағы дос-жарандардан алыстататын нәрсе. Үшіншіден бұл жаңағы Алла Тағаланың мейірімінен алыстатады. Төртіншіден сізді бұл Алла Тағаланың азабына душар етеді. Бесіншіден рызығыңыздың берекеті болмайды екен. Рызықты кемітеді депті. Міне осы сияқты бұның зардаптары өте көп. Өйткені бұл жерде рызықты кемітетіндігіне алатын болсақ, мысалы, пайғамбар мысалы ислам айтады, бирл уалидайн язиду фил умр дейді. Әке шешеге жақсылық жасау өмірді ұзартады дейді. Вәл кәзибу янқусу ризқ дейді. Ал өтірік айту бұл рызықты кемітеді дейді. Көрдіңіз бе? Сондықтан да жаңа пайғамбарымыз рызығыңды азайтады өтірік дегенге бірден-бір осылай дәлел қып бізге баяндап бергенін айтуға болады. Енді кейде болады мәжбүрлі түрде. Екі досты болмаса екі мұсылманды, екі адамды бір-біріне жақындастыру үшін амалсыз өтірік айтуға тура келетін жағдай болады. Бұл кезде қалай болады? Негізі шариғатымызда өтірік айтуға болатын жерлерді де баяндайды, жеткізеді. Мәселен, біріншісі өзіңіздің арыңызға, намысыңызға, тікелей жаныңызға зиян келетін жағдайда өтірік айтуға болады. Сізді, яғни, сізге қол соғып, бұл айтқанда өмірден өткізуге себепші болатын жағдайда ғана өтірік айтуға болатындығын айтады. Ал екінші жағдай мына мемлекетке шабуыл жасалған жағдайда. Сыртқы дұшпандар кіріп келген кезде оларға өтірік айтып қайтарып жіберу үшін айтуға, елдің тыныштығы бірлігі үшін айтуға болатындығын жеткізеді. Үшіншісі екі мұсылманның арасын татуластыру үшін. Тіпті кейбір жерлерде, мысалы, әйеліңізбен ажырасатын деңгейге барып жатсаң, өтірік айтуға болады. Жұбайыңызбен арада қарым қатынаста, қарым қатынасты ары қарай сақталып қалу үшін, екеуің жақсы, тату тәтті тұрып кетуің үшін өтірік айтуға болады. Ол деген сөз мынандай нәрсені де түсінбеу керек. Әйеліңе өтірік айтуға болады екен, шариғатта рұқсат етеді екен деп, харами нәрселерге барып келіп, мен барған жоқпын деп. Мысалы, зинаға барып келіп, немесе басқа бір әйелмен некесіз жүріп-жүріп, бөгде бір әйелдермен жаңағы харам іске барып алғаннан кейін, немесе ішімдік ішіп келген ішпедім, анамен жүрмедім, мынамен жақындаспадым деу, әйелді ондай харами нәрсемен алдау ол жаңағы дұрыс болмайды. Ол өтірікке саналмайды, ол үлкен күнәға саналады. Ал енді басқалай бір жағдайлар мен арасында татуластыру үшін, мысалы, әйеліңізге сен өте көріктісің, сен өте әдемесің, сенен басқа жан жоқ деген сияқты ары қарай татулы тәтті тұру үшін оның көңіліне келетін әдемі-әдемі сөздер айтып, жұбатып, сондай бір тату тәтті араңызды қарым-қатынасты күшейту мақсатта, жақындату мақсатта айтуға болады. Мәселен, біздің елімізде бар. Жалпы енді бұл барлығы біледі ғой. Бірінші сәуірді күлкі күн дейміз. Кейде жастар өтірік айту күн деп өтірік айтып жүреді. Кейде күлдіру үшін, әзіл үшін де айтып жатады. Бұл қаншалықты дұрыс? Әрине, бұл дұрыс емес. Бұл дұрыс емес, жаңа біз айттық өтіріктің қаншалықты зиян екендігін. Бұл өтірік деген нәрсе жалпы адамның, бұл айтқан кезде жеке тұлға басына, отбасына, қоғамға зиян дедік қой. Жеке жанында да, тәніне де үлкен зиян екен өтірік айту. Мәселен, мына ғылыми тұрғыдан да дәлелденген нәрсе де бұл, моральдық жағынан да, физический жақтан да адамға өте көп керісінше зиян тигізеді екен. Мысалы, өйткені сіз өтірік айтқаннан кейін осы өтіріктің арты қалай болады екен? Ертең біліп қойса ма, менің мен оның арасы алыстап кетпей ме екен? Немесе сіз біреуге өтірік айтып алып, туысқаныңыз қарым-қатынасыңыз үзіліп кетпей ме екен? Деген қорқынышта жүресіз, үрейде жүресіз. Ол сізді әлсірететін нәрсе, физически сізді әлсіретіп, тіпті құрдымға апаратын нәрсе. Айтылған сөз атылған жоқ. Түбі үлкен бір зардап, зиянға әкелетіндігін білгендіктен осындай күйзелісте боласыз. Сондықтан бірінші сәуір бола ма, екінші сәуір бола ма, басқа айларда бола ма, өтірік мүлдем айтылмайды. Ол жеке тұлғаға және отбасылық мәселеге және достардың арасын алыстататын нәрсе болғандықтан өтірік айтуға болмайды. Тіпті пайғамбарымыз бір хадисінде
періштелердің өзі сізден бір мил өтірік айтқан адамнан алыстап кететін деген жеткізгендер бар. Адам бұлай тұра берсін. Адам жанды әрдайым сіздің жақсылыққа, жақсылықта жүруіңізге, сізге қамқоршы болып жүретін періштелердің өзі өтірік айтқан адамнан алыстай бастайтындығын пайғамбарымыз жеткізген. Олай болса, біздер өтірік күні дегенге сенбеуіміз керек, біреуімізді біреуі алдамауымыз керек, біреудің көңілін қалдырмауымыз керек. Енді мынандай дүние бар. Зиянсыз өтірік дегендер де бар. Мәселен, бізде айтыстың түрлері көп. Соның бірінде өтірік өлең айтыс деген бар бізде. Бұл енді адамға зиянсыз, бірақ екі адам бір-бірімен қалжыңдасып отырып айтса. Енді ішінде әрине өтірік те қосылып кетеді. Бұған не дейсіз? Негізі мына өтірікке апаратын жолдар бар ғой, себептері бар. Сол себептерден бұрын сіздің айтқан сұрағыңызға мына бір жауапты бергім келіп отыр. Кейбір өтіріктер болады, бірақ астарында шындық бар. Ойланған адамға, ғибрат алған адамға. Яғни астарлап жеткізеді өтірікті. Астарлап жеткізеді. Шындықты. Иә. Шындықты өтірік айтып арқылы жеткізеді, мысалы. Негіз осындай болғанда дұрыс болар еді деген сияқты. Мәселен, пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассалам бірде Әбу Бәкір Сыддық радиаллаһу анһу досымен бірге бір кісі алдынан шығады да, бұл кім деп Әбу Бәкірден сұрайды. Ал егер оны пайғамбар екендігін Әбу Бәкір Сыддық ол кісіге айтатын болса, ол кісіге зиян келеді. Осы зиян келтірмеу үшін, осы тығырықтан шығу үшін Әбу Бәкір Сыддық не деп айтқан? Бұл маған жол көрсетуші деп айтқан. Негіз арабтардың салт дәстүр бойынша сол кезде жол көрсететін адам болған. Бір жаққа шыққанда кезде жол көрсететін адамды алып жүруге болатын болған. Ол дәстүрге айналған нәрсе. Ол жол көрсететін адам дегеннен кейін ана кісі ары қарай қазып сұрамай-ақ кете барады. А негізі Әбу Бәкір Сыддық радиаллаһу анһу бұл тура жолды көрсетуші дегенді меңзеп айтып отыр да. Яғни адамды баршасын және өзінде тура жолға көрсететін адам болғаннан кейін бұл мен жол көрсетушім деп айта салды. Ал бір қараған кезде өтірік болып көрінуі мүмкін, бірақ астында ақиқат жатыр, шындық жатыр. Міне осындай айтқан кезде кездерден шығу үшін жаңағындай астарлы мағынамен жеткізіп өтірік айтуға болатындығын да шариғат. Өзіңіз айтып отырған Әбу Бәкір радиаллаһу анху сахабалар арасында Сыддық деп аталып кетті. Яғни шыншыл деп, ол әрдайым сөзінде өтірік айтпайтын болған, ешкімді алдап арбамайтын болған, қалжыңдаса да шындықты айтатын болған, сондықтан Сыддық деген атқа ие болған. Шыншыл деген атқа. Негізі жалпы мынандай бір нәрселерді айтып өтейін, мына өтірікке апаратын себептер бар. Қандай себептер? Иә. Бірінші себеп мына психологиялық тұрғыдан алған кезде өзіне өтірік айту арқылы қалқан іздейді адам. Яғни осы өтірігім мені қорғап қалуы мүмкін деген мақсатта өтірік. Өзін ақтап алу үшін. Өзін ақтап алу үшін мысалы. Сол тығырықтан кез келген тығырықтан шығып кетем ау деген оймен өтірік айтады. Бұл себеп өтірікке апаратын бір жолы. Одан сақ болу керек негізі. Кез келген жерде шама келсе ана жаңағы басында алға тұрсаңда да шындықты айт дейді. Иә, сол енді мысал ретінде берілген нәрсе ғой. Ал енді біз кез келген ситуациядан дейді ғой, кез келген мәселеден тығырықтан шығу үшін шындықты айтуға әуестенуіміз керек, соны дағдылануымыз керек. Адам бір рет өтірік айтып үйренгеннен кейін тағы да осылай шыға салма болады екен ғой деген сияқты ой келіп тұрады. Қазақта өтіріктің арты бір тұтам деген осыдан айтылған. Бірақ та оның соңы әйтеуір тұтап қаншама адамға жетіп өзіңізге зардап зиян тиетін ойламаймыз да сол мезетте ғана өтірік айтып шығып кетуге тырысамыз. Бұл себепке жаңа өтірік айтуға апаратын бір жол екен. Екіншісі сыртқы күштің әсер етуі. Мәселен, балаңызды кішкентайынан тәрбиелеген кезде оған өтірік айтпау. Біз көбінесе бір нәрсемен алдай саламыз. Саған қазір осыны істесең бірдеме алып беремін. Немесе сен осы бес оқысаң саған осындай менің сыйым бар деген сияқты. Бала негізі ол болашаққа үлкен бір өсіп шығатын тұлға ғой. Ал оның сіз санасын өтірікпен осылай жаулайсыз. Бұл яғни балаңызды өтірікке тәрбиелеудің бір жолы болып табылады да, және болашақта өтірікші адамдардың шығуына сіз себепкер боласыз. Үшіншіден басқа адамдардың өзіне назар аударуы үшін. Өзінің жаңа абыройын асқақтату үшін.
Өзін көрсету үшін. Өзін көрсету үшін өтірік айтатындар болады. Мынау қандай керемет адам деп айтсын. Яғни мақтан үшін ғой. Яғни мақтан үшін. Өзін деңгейін көтеріп алу үшін өтірік айтып жатады. Бұл да дұрыс емес негізі. Бұл біздің қоғамда көп кездесетін нәрсенің бірі. Міне, жалпы алған кезде өтірікке апаратын себептер осылар. Осылардан сақ болуымыз керек деп айтады. Және пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи ва саллям айтады, мына Алла Тағала мына бір хадисте қиямет күні үш адамға назар аудармайды дейді. Біріншісі, шөл далада қалып, өзіне жетерлік және басқаға да жетерліктей су бола тұра, қасындағыларға бермесе, ол адамға Алла Тағала назар аудармайды екен. Екінші, Алла Тағаланың қарамайтын адамы базарға шығады да, сатып алушы адамдарға мен мына затты осындай бағаға алған едім деп. Ант етемін Алланың атымен. Өтірік айтып тұрған жоқпын, бұл жерде ештеме қосып тұрған жоқпын деп алушыны алдап тұрып өтірік айтып сату ол өте үлкен күнә. Және Алла қиямет күні оған қарамайды екен. Бұл қоғамда көп кездесіп отқан нәрсенің бірі. Ал үшіншісі, өзім билеп тұрған басшының алдында ант етіп, мен сенімен біргемін. Сен не айтсаң сол болады. Мен сенің алдында ешқашан өтірік айтпаймын. Жұмысыңа адал боламын деп айтады да, кейін ол басшы ол кісіге салғырт қарап, былай айтқанда шапағаты тимесе, ол адамды сырт айналып, арт жағынан өтірік айтып, жамандап, жаңағы ішкен антынан тайып кететін адамдарға Алла қарамайды екен. Міне, сондықтан біздер осы Алланың қарамайтын үш адамынан да сақ болуымыз керек. Осының ішінде ерекше назар аударатын нәрсе, қазіргі таңда базарға бара қалсаң да, немесе басқалай бір үй алсаң да, көлік алсаң да, халықтың ішінде өте жайылып кеткен нәрсе осы алдап сату. Ислам дінінде қандай зат сатқай тұрсаң да, оның шындығын айтып сатқан дұрыс деп айтады. Өйткені оның арты өзіңізге де кесеп атады. Ол бұл дүниеде сіз сонымен берекет алуыңыз мүмкін, ырзық табуыңыз да мүмкін, бір жақсы дүниеге қазаныңыз да мүмкін, кенеліңіз мүмкін, бірақ ақыретте оның зардабы, оның зияны өте үлкен ауыр болады. Осыдан қорқып, соған қарай әрекет жасауымыз керек. Біздерде бір күндік тамағымыз үшін өтірік алдау қажет емес. Тараздан алдап сату деген қазір өте көп кездесетін нәрсе. Және тағы да бір ескеретін мәселе, пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи ва саллям айтады, Алланың атынан, пайғамбардың атынан еш уақытта өтірік айтушы болмаңдар. Халал нәрсені харам деп, харам нәрсені халал деп айтуға болмайды. Ондайлар да кездесіп жатыр қазіргі таңда. Оның үстінде пайғамбарымызда осындай хадис бар екен деп жалған хадис айтушылар да бар ғой. Әрине соны айтып отырым. Мына пайғамбарымыз былай айтқан еді деп хадисті ойдан шығарып айтатындар бар. Өзінше іште мұждахид адам, өзінше бір ғалым көргісін, өзін ғалым көрсеткісі келген адам, мына біледі екен деп айтсын деп. Немесе жаңа тыңдап отырған адам мына білмейді екен деп айтпасын деген ниетпен ойынан хадис шығарып пайғамбарымыздың айтпаған нәрсесін айтты деп айту, пайғамбарымыз бұл адамды қатаң түрде хадисте ескерткен, сендер егер де менің үстімнен өтірік жала жауып айтатын болсаң, айтпаған нәрсені айтатын болсаң, о тозақтан орын өздеріңе дайындаңдар деген. Бұл қатаң ескерткен. Өйткені пайғамбарымыздың айтқан айтпаған нәрсесін айтты деп айту өте үлкен күнә. Тағы да жаңа ескерте кететін нәрсе, харам нәрсені халал, халал нәрсені харам деп айтуға болмайды дедік. Себебі бүгінгі таңда көп адамдар харам нәрсені халалға айналдырып сатып жатқандар бар. Бір қарағанда халал деп жазып тұрады, бірақ өтірік алдап ішінде сатады. Оның ішінде қоспасын қарап келген кезде жаңағы сыртындағы жазуы ғана яғни. Иә. Деніміздегі қош көрілмеген доңыздың еті де май да табылып жатады. Сондықтан оның өзі өтірікке саналады. Адамдардың ішін былай айтқан кезде білместігін пайдаланып хараммен толтырып жатқан адамның қатарында саналады. Осындай нәрсені өтірік істеуден, өтірік айтудан сақ болуымыз керек. Бұл өтірік айту деген кезде сөзбен ғана болмайды. Өтірік айту амалмен де болады. Жаңағы амалмен жасалған өтірік. Егер осы күнге дейін өтірік айтқан болса, болмаса енді адамның бойында кемшіліксіз адам болмайды дейміз ғой.
енді байқамай өтірік айтып қойған жағдай болса, қандай амалдар жасау керек? Негіз истиғфар, тәубаға келу керек, Алладан кешірім сұрау керек. Пайғамбарымыз жайдан жай айтпаған, күніне 70 рет, тіпті 100 рет истиғфарды бекерден бізге үрдіс ретінде, ғибрат ретінде айтуды насихаттап кеткен. Өйткені адам қателеспейтін адам жоқ, жаңылмайтын жақ жоқ, сүрінбейтін тұя жоқ деп қазақ бекерден бекер айтпаған. Кейбір кезде сөзіңізді тура айтамын деп тұрып, тіпті өтірік араластырып алуыңыз да мүмкін. Кейін барып оның өтірік екендігін есіңізге түсіп жатса, оны қайтадан есіңізге алып жатсаңыз, Алладан кешірім сұраңыз. Тәубаға келіңіз, Алла тәубаны қабыл етуші, қателеспейтін адам болмайтын да Құран Кәрімде баяндаған. Сондықтан ең бастысы дұға да және Алла Тағаланы еске алуда болуымыз керек деп айтады. Астағфиралла, Алла Тағала кеш деп 70 рет күніне айтып жүргеннің артықшылығы жоқ. Алтеке, бүгінгі сауалдарымызға жауап бергеніңізге көптен көп рахмет. Құрметті көрермендер, осымен бүгінгі Иман Шуағы бағдарламасын аяқтаймыз. Хабарымыздың қонағы болған Қазақстан мұсылмандары діни басқармасы, насихат және қоғаммен байланыс бөлімінің меңгерушісі Алтынбек Ұтысқанұлы. Аман сау болыңыздар.